50 жылда ел жаңа Жаңаөзен қаласы өзінің 50 жылдық мерейтойын тойлауда түрлі шараларға арқау болып келеді. Солардың бірі елбасының бастамасымен қолға алынған рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жасалған жұмыстар. Қазіргі таңда шаһар халқы салт-дәстүрін ата-бабасының жолын ұмытпай атадан балаға жалғасқан ұрпақ тағылымын тарихпен ұштастырып келеді. Мәдени іс-шаралар легін қазақша күрес, қошқар және гір тасын көтеру сынды спорттық сайыстар бастады. Тарихтан сыр шертер шараның еліміз үшін маңызы өте зор. Өткен тарихына терең бойлап, өткенге құрмет білдіру әрбір адамзат міндеті. Жалпы көпшілік Маңғыстау жұрты Алланың нұры жаусын. Мынау бүгінгі болып жатқан жиын, бүгінгі болып жатқан ас-садақа, бүгінгі болып жатқан той-тамаша. Бәхәдір батыр Жоңғарған мақтарын қуған Сабытайдың шөбересі, оның ұлы Жандайдың немересі, оның ұлы Бақтығараның ұлы Байбұз атамыз туралы, Байбұз атамызды еске алу туралы болып жатқан үлкен мереке. Аталған күннің көркін кіргізіп, ел назарын өзіне аудартқан сәйгүліктерді саралаған ат жарысы болды. Бәйге десе, бейжай қарап қалмайтын қазақ халқы аталған спорт түрін байырғы заманнан ерекше құрметтеп, ыстық ықыласпен қабылдайды. Бас жүлдеге темір тұлпар бәске тігілген доданың жеңімпазы Түпқараған ауданының сәйгүлігі болды. Жұлдызымыз оңынан туып, Аламан бәйге бізге беріп тұр екен бас жүлде. Қуаныштымын. Байбоздар жасасын. Өсе бер, өне бер. Спорттық шаралар көшін қазақша күрес жалғады. Қазақша күресте елімізге белгілі балуан Қазақстан барысының тұрақты қатысушысы Жарылғап Нұрдәулет ешкімге дес бермей бас жүлдені иеленді. Сондай-ақ шара барысында Ақжарма фольклорлық ансамблінің орындауында әсем де әуезді әндер шырқалды. Еркін Қарасайұлы, Баққали Зиядин, Каспи Ақпарат.